Zangerler tegin kizmet körsetti. Arbat alanında halıq zangeri şalpı respublikalıq aksiyası ötti. Şeşme tabılmay, şelenskin meselesini arxalap, kenge sürap kelgen tırgındardın qarası qalın. Onda qalamızdın zan qoğamdastığının kadimgi mamandarınan tegin konsultasiya aldı. Şaranın bastı maqsatı halıqtın quqtuq sawattılığın arttıru jäne tegin zan kömegin körsetu. Аталган акция Казакстандын барлык ири калаларында жүргүзүлүүдө. Белгилүү адвокаттар, нотариустар, прокурорлор, тергөөчүлөр, сот орундоочулары, мамлекеттик органдардын кәсибий мамандарынан куралган курам кара халыкка тегин кызмет көрсөттү. Аталган шарага Казакстан Республикасы Сыбайлас жемкорлукка каршы ИС-кыймыл агенттиги мурундук болуп отур. Негизги биздин максатыбыз бул калаанын мегаполистин тургундарынын заң биликтилигин көбөйтүү, көтөрүү болуп саналат. Сол себептен азыр убакта барлык мекеменин кызылы мекемелердин өкүлеттери менен заң аясында көмөк берилип жатыр. Энди бул иш-чаранын географиясы жылдан жылга көбөйүп жатыр. Осы географияны мен бир жерде эмес, келеш жылда 4 ауданын 4 ауданын жерлерине өткөзөтүн болабыз. Мынанын убакты жок, бүтөтүн убакты себеби эң соңгу келетин адамга дейин бул иш-чара жумуш жасайтын болады. Негизги осы иш-чарада каралатын сұрақтар көбүнө келетин статистика боюнча бул жер сұрақтары боюнча жана жумушка туруу сұрақтары боюнча жана салык сұрақтары боюнча болуп табылады. Казыркы убакта салык органы, салык департаментинин кызматкерлери катышып жатыр. Сыбайлас жемкорлукка каршы департаменти, экономика тергөө департаментинин, прокуратура органынын өкүлдөрү ошол жерде бизге казыркы убакта кеңеш берип атканы көрүп отурсуңар өздөрүңүз. Дәурен Ергариннің айтуынша, тұрғындар көбінесе жер, салық, жұмыспен қамту мәселелері бойынша кеңес алады. Алайда шешілмеген түйінін арқалап келгендер де жоқ емес. Соның бірі Раушан Сербаева. Оның айтуынша, жолдасы жол көлік апатына ұшыраған. Алайда әділетсіздіктің құрбаны болдық деп жанайқайын жеткізген тұрғын акция аясында қажетті көмегін алды. Мынау құқықты қорғау үшін, әділетімізді анықтау үшін осы жерге мәжбүр болып келіп отырмыз. Қазір кеңес алдық. Нау 1 мамыр күні ДТП болған, полиция автобусымен бізді кінәлеп, олар өздері ақ болып шығып атыр. Біз соны қазір түбіне дейін жеткізу үшін біз мына жерден кеңес алып, жаңағы адресін беріп, бізге жақсы кеңес берді. Біз соны ары қарай дамытып, өзіміздің кінәсіз екенімізді анықтау үшін осы әрекетті неғып отырмыз. Бұл әшейін қарапайым болғаннан кейін оны жер таптап, оны не алуға болмайды. Анықтап біз даже біз бастыққа да кіргізбей жатыр. Мынау материалмен де таныстырмай жатыр, сотқа өткізіп берген. Ол дұрыс емес. Біз оған қанағат емеспіз, әділдік тілейміз. Оқиға Мангелдина көшесінде Аянгы шаһарда болған. Жаңа полиция автобусы пассажир жаңа өздерін СИЗО-дағы таситындар ма білмеймін. Солар біздің машинаны жауып қойып, жаңа соғысқан кезде бұны кінәлап жатыр менің күйеуімді. Жеңіл көлік қой, ол дәу автобус. Одан кейін жаңағы инспектор келді, жаңағы өлшейтін, олар дұрыс сызбаған, оған дәлеліміз бар. Біз жаңағы отметка істеп кеткен ғой, полиция жаңағы сызып-сызып. Сол видео бар бізде. Ол видеоны жаңағы не қылып шығарсақ, жаңағы сызбамен біздің видео сәйкес келіп атқан жоқ. Енді сіз мына жерге қандай жауап алдыңыз? Жауап қанағат алдым. ДВД-нің атқарушы бізге кеңес беріп, жаңа бір кісінің телефонын берді, соған барыңыздар, сол сіздерге барлық нәрсені рұқсат береді деді. Ол жерде қателік көп, водитель машинаны айдап келген бөлік бала шықты, оның артынша протокол жазып жатқанда мүлдем басқа бала келді де, мен водительмін, мен киімімді ауыстырып жатқанда автобустың ішінде ДТП болып жатады, ол автобустың ішінде киімін ауыстырып жатады екен да. Мен киімімді ауыстырып жатқанда ол менен бұрын шығып кетті деп айтқан. Сіздер бізді жаңағы штрафстоянкаға ешқандай апарған жоқ, машинамызды жіберді. Сіздерге жаңағы автобустың водителі айтты, сіздерге ешқандай претензиямыз жоқ. Жаңағы инспектор, сызатын инспектор сызып болды да, 20 МРП төлейсіздер болды деді. Машинаны өздеріңіз жөндеп аласыздар деді. Айта кетейік, халық заңгер акциясын өткізу дәстүрге айналды және қарапайым қазақстандықтар алғыстарын білдіруде. Республика бойынша 2016-2022 жылдар аралығында акцияға 7000-нан астам үздік сарапшы және мемлекеттік органдардың шешім қабылдай алатын құзыретке ие мамандары қатысты. Құқықтық көмекке жүгінген 150000-нан астам азамат консультация алды. Бағдат Базарбай, Ақжол Рахманқұлов, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.